68 жастағы ақтаулық тұрғын 5 қабатты үйдің айналасын түгел бау-бақшаға айналдырған. Базаргүл Боғасованың негізгі мамандығы геолог. Ол зейнеттегі уақытын босқа өткізбей, қаланы көгалдандыруға атсалысып жүр. Тіпті ол Ташкент, Шымкент, Алматы сияқты қалалардан тыңайтқышпен тұқым алып келген. Ол баптаған жасыл желек жазда ерекше құлпырады. Шаша, 7 жыл бұрын етті. Осы шыққаны. Мына шашалар баша қымбат. Базаргүл Боғасованың бағбаншылықпен айналысқанына 50 жылға жуықтады. Жастайынан жасыл желек өсіруге қызығып, бүгінде сүйікті ісіне айналған. Зейнеткер 7 жылдан бері 31-ші Б шағын ауданындағы 24-ші үйде тұрады. Ол осы көп қабатты үйге қоныстанғалы ағаш отырғызып гүл егуді қолға алған. Қазір тұрғын үй ауласында 100 шақты раушан гүлі, 30 туй ағашы мен 4 шырша өсіп тұр. Ал жеміс ағашы 500-ге, көп жылдық бұталардың саны 800-ге жеткен. Ұзақ жыл су барлау мекемесінде қызмет еткен ардагер геолог бүгінде өсімдік атаулының қадыр қасиетін түсініп, оны күтіп баптаудың бүге-шігесіне деген 5 саусақтай біледі. Хобби болады, бір еккендел сондай да. Осы жақсы көрген, бір еккенде бір қарайында қадымға күшті қылды. Батта өрікті бұны, баттасаң бәрді өсет. Құмтап қарасаң, жиге қара өрікті бұны. Мен де таңертең тұрамын, қарапшам, ақот істеймін бәрін, перизаттарын. Сосын балдар жүгіріп батса, жүрмеңдер, сындырмаңдар деп айтамын. Темеңдер деп айтам. Я қаламсың көркі я. Бәрі екен жақсы ғой. Бір кеп. Көршілерінде күшті жақсы көршілер. Ауызбышылы күшті. Базаргүлеже бау-бақшасына жемістің түр-түрін еккен. Оның ішінде қарақат, құлпынай, өрік, алма, алхоры, шабдалы жүзім бар. Баптаған талдары былтыр жемісін бере бастады. Көшет отырғызып оны суару жұмыстарын бағбанның өзі атқарады. Жасыл желектің жағдайын жіті қадағалап, арам шөптерден тазартып, бұтақтарын қиюда оның күнделікті жұмысы. Қажеттің айтқышпен тұқымына дейін өз қаржысына сатып алады. 70-тің белесіне жақындаған жанға қолғабыс қылатын көршілері әженің еңбегін көпке үлгі деп есептейді. Осы базарғылдың еңбегімен қарам, бір ердің бәріне көгірсек дегілді. Артынан бұл аршар үйдің артына дейін талдардың нелерін бәрін кілен жеміс талдар. Соны алып келіп, егіп. Сөйтіп осын бәрі осы көгіріп тұрған жақсы заттар осы базарғылдың бастауымен, халықтың қолдауымен өсеріп тұрған тұрғындардың көркейіп өсіп осындай дәрежеге жетті. Табиғат жанашыры енді көп жылдық гүлдер егуді көздейді. Сондай ақ үй маңындағы шағын саябаққа орындық қойылып, су бұрқақ іске қосылса, бұл жердің әдемілігі одан сайын артатынына да күмән жоқ. Бағбан әже атаңнан мал қалғанша тал қалсын деген тәмсілді балалары мен немерелерінің де санасына сіңірген. Мөлдір Батырбай, Нәдіржан Спандияр, Дидар.